Алматының Абай даңғылында орналасқан Қазақ онкология және радиология ғылыми зерттеу институтына жұртшылық жабырқау күймен келеді. Олардың көңілінде үміттен гөрі күдік басым. Ал бұл институтта жұмыс істейтін дәрігер ғалымдар сырқаттардың күдігін сейілтіп, жабырқау көңілдеріне үміт отын сыйлау үшін аянбай тер төгіп жүр. Қазақтардың денсаулықтары негізінде жаман емес. Өйткені біз Қазақстанда көп жерде медицина саласында дәрігерлер көп жұмыс істейді. Клиникаларда бар, сонсын ғылыми жұмыс істейтінде жерлерде өте көп. Сонда медицина саласында оқып жүрген жерде дәрігерлердің жұмысы өте жаман деп айтпаймын. Енді әр уақытта бірден барлығы дүние жүзіндегі сияқты айтуға болмайды. Қатты мақтанып айтуға да қиындау, орташа деп айтуға болады негізінде. Жылы біздің институттың әкімшілігі жаңадан бөлімше ашты. Бас мойын ісіктер онкология бөлімшесі ашылды. Ғалым Бәзенұлы медицина ғылымының кандидаты, аға ғылыми қызметкер болғандықтан сол бөлімшеге меңгеруші болып, басшы болып кеңестер одағы кезіндегі ғылыми орталық болған онкология Москвада. Сол жерде ол кісі тәжірибе алды. Сол тәжірибесін біздің Қазақстан халқының мына бас мойын ісіктер мен жаңағы ауырған науқастарды емдеудегі үлесі үлкен деп айта аламын. София Шакировна деген, мен институтқа отырған кезде ғылыми жұмыс боламыз деп конкурс болды. Конкурс бойынша сол конкурсқа қатысып әйтеуір конкурстан мен екі адам болғанда мен өтіп кеттім. Сосын бастаған кезде алдымен маған айтты, мына ғылыммен айналысасыздар, сонымен қатар хирургияны бәрін істеп отырып тұрыңыз. Сол апалардың арқасында сосын басқа да адамдар болған коллегалар, олардың бәрі көмектесіп отырды, соның арқасында үйреніп кеттік қой. Жұмысқа қабылдады. Мен бұған қатты қуандым. Өйткені мен бас және мойын онкологиялық хирургия бөліміне келген едім. Бұл өте күрделі мамандық. Күрделілігі сол, мұнда тыныс алу, ас қорыту жүйелері, көру органдары деген сияқты бір-бірімен тығыз байланысты анатомиялық бірліктер, жүйелер көп. Бұның бәрін меңгеру екінің бірінің қолынан келе бермейді. Осындай бөлімде ғалым Бәзенұлының қарамағында жұмыс істеу өте абыройлы іс болатын. Скажу, очень престижно. Олар рак деген сау адамда болады. Олар е клетка алып келеді. Болған кезде адамның әр түрлі адам болсын, бала болсын, әйел болсын, еркек болсын, болатын сондай ауру болады. Ол біреуі әр түрлі түрлері болады. Айту версияның көп түрлері де бөлек. Мысалы мен бас және мойын қатерлі ісіктерінде ойлаймыз. Сонда болған кезде
başını men qatırlıqlarda hər türlü organlar bolat. Misal bassaq indi miydan başqa organların var. Misal göz bolsun, murnun qısı bolsun, til bolsun, ağızın qısı bolsun, moyındağı kezigetin tağda bezler var. Şetabittik sular var. Bärinde var, bärinde de ısıktığın her türlü bolat negizinde. Qatırlı ısık adamğa naşar beretin nərsə qoy, awurtatın ısıkları bolat negizinde. Olar da jeke emdemese adam o dünyaya ketip qalat. Соны біз салап, алып тастау керек болған кебастырды. Бірлерді көріп отырсаң, оған кебастырды. Мынандай кішкентай бар, үлкені бар, мен де көріп отырсам, оған кейін де үйге барған кезде үлкен біреу болады. Соны біз аламыз да, операция береміз сізге. Одан кейін жақсылап демалып кетесіз. Алло, жүріп тұрып болғаннан кейін. 2014 жылы маған диагноз қойды: рак голосовой связки. Sonda mağan sonda diagnoz koyganda ayine men çoşup kettim. Göz aldımda atam, akem sonda diagnoz men ketti koy. O kezde dargerdin onda bilimi de jok, dari de jok. Onun keyin sok koldan keletin sonda operasiya isteyen adamlar da bolgan jok koy bizdin Kazakstan'da. Sol kezde mina joldostarım Galım Bazenovichtin atın berdi. Kelip söylesip edim. O kisi aytadı: 4 рет Германияда практика стажировкасы өткен. Қаншама жыл істеп атырмын жұмысты. Осында операцияны өзіңіз барам десеңіз, шетелге барыңыз, бармаймын десеңіз, маған сенсеңіз, қалыңыз деп, соң мен тәуекел деп өзіміздің қара көз дәрігердің қолына сеніп, соғыс операциясын істедім, 7 жыл өтті. Соған rahmet dem jürümün qalın bazenişke. Әртүрлі орган бар ғой, әртүрлі бар. Сондықтан соған байланысты өзгеріп отырады. Тіл бар, одан басқа органдар бар бәрінде, тістері бар бірақ мен соның әрқайсысына таңдауы бар. Әрқайсысында қатерлі ісіктер пайда болады ол бәрінде. Ол негізінде айтамыз біз не себепті болады деп айтады ғой бұны. Барған кезде алғашқы кезде айтушы еді баяғы: темекі тартпа, арақ ішпе, күйдірме, тамақ ішкен кезде тамақтарыңды дұрыстап ішіп отырыңдар, мойның тіліңіздің ішінде бірдеңе ақ жақ боласа, түйін болса, ісіктер болса, уақытында қабырлап отырсаңдар, дәрігерлер уақытында емдеп береді деп айтамыз. 2015 жылы бірінші рет маған осы аурумен неге Қалқаман больницасына барған кезде ота жасады. Кейін уже сұрастыра, осындай кісі бар екен маған айтты да, сіз осы кісіге бірінші лучше барыңыз деген кезде мен екінші операция осы кісіге бардым. Өткен бірінші операция онша маған ана дұрыс жасалмаған сияқты. Сосын бұл кісіге келгеннен кейін ана даусында пайда болды, операция бәрінің орнына келді. Кейін өзіме өзім сенім пайда болды. Медицина саласында уже 40 жылдан асып кеттің ба? Алғашқы кезде келгенде елдер кешіріп келетін, тексеруге келмей қалып жүріп жүретін болғаннан кейін болған. Кейін кезде ондайлар негізінде аз, ісік басталған кезде жаңа айттық, ол жара түрінде пайда болады, болмаса ісік түрінде пайда болады. Оның алдында ақ таң сияқты көрініп тұрады кей кезде аурулар болған кезде, сол кезде байқап тұру керек. Ғалым Әділбаев өмірін медицина саласына арнаған адам. 45 жылғы еңбек жолында ол көптеген сырқатынан айыққан адамдардың алғысына бөленді. Емдеу ісімен қатар диссертация жазып, ғалым да болды. Күндіз-түні тынбай ізденісте жүретін ғалым Бәзенұлы
бір нәрсені үйрен алмай қойды. Ол кісі сөзге сараң. Алайда пациенттері емдеуші дәрігерлерін өте жақсы түсінеді. Өзімде ғалыммын да, ғылыми қызметкермін. Сосын екеуміз сөйлескен кезде бір-бірімізді бізге көп сөз керегі жоқ. Нақты-нақты қысқа айтса болды, мен оны өзім түсінем. Бас мойын ісіктерінің несе таралуы, әсіресе метастаз беруі қатерлі ісіктердің өте қауіп өте жоғары. Соған байланысты бұл кісілердің жасалатын операцияларды күрделі. Олар мысалы жай мысалы ретінде егер тілдің қатерлісігі, тілдің жартысы кесіп алынады, оның мойындағы сол жақ қай жағы, оң жағы ма, сол жағы ма тілдің, сол мойындағы жаңағы барлық бездер тазалайды. Себебі мына лимфатический узел дейді, жаңа орысша лимфатикалық жаңа бездер. Соған қатерлі ісіктердің жаңағы таралуына қауіпі жоғары. Жаңа бұл енді былай алғанда стандарт дейді ғой. Бұл оқсилер енді олар онколог болғаннан кейін олар мына Еуропа, Америка, шетелдердегі ғалымдармен бірлесіп жаңағы ортақ шешімге келіп қандай негізгі операцияның жасалынатын қатерлісіктердің бас мойын қатерлісіктерінің жаңа тиімді операцияларын ол кісілер соны қолданып отырды. Ауыр жете ме жеткенше? Ауыр жетеді. Құлақтебері ауырмай ма, іштен етпе жоқ па? Құлағым шеше болды. Тек қана мынандай болып тұрады ғой. Құлағым шеше болды. Түсінді дос қазір. Басқа іштеңе де жоқ па? Отырыңыз ғой, отырыңыз деп жан көрейік тезде. Аузыңыз ашық шығар. Тыныш алыңыз. Алып тастаңыз қатесіне. Тыныш алыңыз. Алғашқы стадиумен келгендер олар енді бәрі жазылып кетеді. Бірінші, екінші стадия, ол кейде екінші стадияның кезінде болып қойды, асығып кеткен кейін. Ал үшінші, төртінші стадияда әртүрлі болады, органның несі бар, соған байланысты. Қазір үшінші, төртінші стадияда жүрген адамдар қазір бар, жүр, 20 жыл болып кетті, одан да болып кеткендер бар, сөйлеп жүргендер жүріп үйі. Үлкен адам болсын, кішкентай адам болсын, бір апта бойы есік ашық болады да. Адамдар келіп қаралы көріп. Алғашқы кезде елдер келуші еді мысалы алғашқы 5-6 жыл болғанын, кейін кезде олар да көп келмейді. Көп келмейді, өздеріне зияндық істейді. Мына патенттер ғалым Әділбаевтың бас мойын қатерлі ісіктерін емдеуде қол жеткізген табыстарына берілген. Онколог дәрігер ғылыммен қатар өнер тапқыш саласында да өз үлесін қосып жүр. Медицин саласында ол грант алу қиын, жұмыс бойынша, ғылым бойынша сондай. Олар менде қазір 18 бен 19 ба, сондай болды бұған мен барып тұрып ия. Патент береді, ақша бермейді бірақ. Сондай болып тұрды ғой, көбінесе совет уақытында болды, бізде кейінгі кезде көбінесе совет үкіметінде көрінеттік, Қазақстан болғанда да көрінеттік. Енді сол соған алғанымызда қуанамыз, что біздің жұмысымыздың пайдасы болып тұрғанда бұрғаннан кейін ия. Алтын жүрек деген бір награданы, марапаттаны берді. Олар тексереді екен бәрін. Алдымен ғалымға айтпай, өздері бәрін тексеріп, қанша адам өлді, қанша адам қайтыс болды, қанша операция жасады, қалай шықты, бәрі не болған, бәрін тексеріп алып, соң кейін ғана береді екен. Соң бәрін тексеріп, соң кейін ғалымға айтыпты. Сіздің операцияңыз өте көп, жазылған адам да көп, қайтыс болған адам өте аз. Сондықтан сізге осы нені алтын жүректі береміз деп сөйтіп өздері шешті. Бұл жігітті айттым ғой 21 жылдан бері танысып бірге жақсы дос болып кеткенбіз. Ол кезде қатерлі ісік болған көмейдің үшінші сатысы болғандықтан көмейді біз толық алып тастадық. Адам толық алып тастағаннан кейін демалады, бірақ адам сөйлей алмайды. Операциядан кейін оларына бәріне біз голосовой аппаратты қойып береміз. Тек қана оларды жыл сайын ауыстырып тұрамыз. Аппаратсыз өзі қалай сөйлеп жүргенін қазір сіздерге айтып берсін.
Маған ота жасап, көмейіме дауыс аппаратын қойған еді. Алайда 2 жыл өткен соң ол аппаратпен сөйлеу маған қиынға соқты. Өйткені дыбыс шығару үшін әлгі жерді үнемі оң қолыммен басып тұратынмын. Сондықтан біз аппаратты алып тастадық. Ақырындап сөйлеуді үйрене бастадым. Бұл өте қиын еді. Алғашқы сөзім "шай бер" дегендер болды. Содан әлсін-әлсін ақырындап сөйлей бастадым. Алғашқыда отбасым маған жазып жүрді. 1,5 жылдан кейін тәуір сөйлей бастадым. Қазір үздіксіз күні бойы сөйлеуге бармын. Аздаған қиындықтары болады ғой әрине. Мысалы, өңіш пен жұтқыншақты жасаған кезде, кейіз операциялаған кезде біз оларды толық алып тастаймыз. 3-4 стадия болатын болса, сонсын мойында бір тесік қалдырамыз. Сонымен демалып жүресің деп айтамыз оның кейін барып. Ол кезде сөйленмейтін болса, бұрынғы қазір медицинаның жақсылығы, сол жерде оларға аппарат қойып, ол сөйлеп кетеді бәрі жүргеннен кейін барып. Тілді алады, не болса тілдің түбін алады болған кезде, болмаса көмейді алып тастайды, алып тастаған кезде оның орнын бірден операцияда жабылады мысалы. Сол кезде уақыт көп кетеді. 5-6-7 кейде 8 сағатқа дейін кетіп қалады операция болған кезде. Ғылымның кандидатын 83 жылы қорғады, а ғылым докторы деген диссертациясын 1998 жылы қорғап шықты. Ол кісі сонымен қатар өзімен бірге жастарды, бөлімшедегі жастарды ғылыммен айналысына және мына қатерлі ісікпен келген науқастарды біздің республиканың түкпір-түкпірінен емдеуге үлесі өте зор. Сол жастарға ол кісі ерінбей, мына бас мойын ісіктері өте күрделі операция жасалынуға. Мойындағы күре тамыр, бұл миға барып тұратын қан, сол жерде ісіктерді алу. Много профиль деп айтуға болады. Мен стоматологпын, мен лормын, мен эндокринологпын, қалқан чебезді алып тастаймын, мен пластикпін, микрохирургия дегенге операциядан кейін алып тастаған жерде микроалық әлгі заттарды, органдарды алып емес, әр жерден етті алып келсе, сонымен жауып, бүкіл адамды жақсы жасап береді. Енді оған жеке негізінде дәрігерлер болады болған кезде, бірақ оның бәрінде біз бірге істейміз. Бір өзі бірнеше хирургтың жұмысын қиналмай атқаратын ғалым Бәзенұлы үй шаруасына мүлдем алаңдамайды. Отағасының үйдегі міндетін жұбайы Нәйлә өз мойнына алған. Үйде мүлдем ештеңе істемейді. Ремонтын, бірдеңен жинау керек болса бәрін өзім жасаймын. Өзім жасаймын да бір мысалын келтірейін. Мен ауырып жатқан үйде болған жоқпын. Бір үйді жинайтын кісі келген, бір бөлмені жинайды, келеді, қарайды, ғалым әлі отыр. Кухняда оған тамақты беріп, бәрін дайында беріп, сөйтіп қойып қойды да, отырғызып қойды. Бір бөлмені жинайды, кетеді, әлі жоқ отыр. Сіз нағып отырсыз деп, екінші бөлмені жинайды, қайтадан келеді, отыр. Немене отырсыз десе, қасығы жоқ, шанышқы жоқ, мен сосын отырым дейді. Тамақ жемей отыр. Сонда қасындағы тұрған шкафтан қасықты алмайды. Сонда үйреніп кеткен, мен бәрін оған дайындап берем, соған үйреніп кеткенде үйде іштен істемейді. Мен ауырып жатам, даже температурам көтеріліп жатады, басымды көтер алмай жатам. Сонда келетті, ай іштен етпей жазыласың, ауруларыма қараймын деп жүгіріп кетеді, маған қарамайды да. Сосын өзім ақырындап жазыламын, әйтеуір біз өлмейміз деген түрі ғой енді. Ғалым Бәзенұлы ұстамды адам. Жұбайын Айлаға ішік обыры деген диагноз қойғанда абдырап қалмады. Талай сырқат дейм деген онколог дәрігер жұбайының да сауығып кетеріне шүбәсіз сен. Неге Есентукиге жылда барамыз біз демалуға. Ғалым заслуженный деятель болғаннан кейін бесплатно сол жаққа жібереді бізді.
соған барамыз деп анализдерін бәрін өткізіп жатқанда анализім дұрыс емес болып шықты. Сосын Савминовский больницада біз анализді тапсырамыз. Сосын сол анализдерін бәрін неге береді? Санаторийге жібереді. Барсам, сол ракты тапты олар. Дәуренім сұрады бірнеше хирургтан. Шетелде жасайық. Олар пункциямен жасайды деді. Бұлай полосовой кеспейді деді. Сосын соған барып жасадық. Бір күні жатқанның өзі 1000 евро. Сосын ақшам жетпейді деп, бір күн жаттым да тұрдым да кетіп қашып кеттік. Швы бәрін үйдік алдық. Содан кейін осында келдік, осында келіп швы алып тастадық, осында анализдерін бәрін осында тапсырам, ПЭТ-КТ-ге барам осында, осында бәрін жақсы жасайды дәрігерлер. Әйелім мұғалім болды, мединститутта сабақ беріп жүрді, орыс тілінен оқып жүрді болған кейін. Ана бірінші қызымыз Жанар деген, ол да осы жерден оқыды, медицина саласына барған жоқ, финансист болды, я кимеп кетті сразу барды. Ондан да тіл білетін, ағылшын тіл білетін, содан етті, одан жақсы шығып, әлгі Астанаға бірінші көшті ғой бұған кезде. Сол кезде сол жақта Астанада барып жұмыс істеп, өте жақсы маманда отырды, сол жағдайлар көп. Жақсы жұмыс істеп жүрді, барды басқарып. Қазір оның үстінде 4 баласы бар, 2 ұл 1 қызы бар деген сияқты. Дәурен? Алло, сәлем, қалайсыз? Жақсы, бәрі жақсы. Жұмыста істеп жүрміз. Конференция болатын болды ма? Конференция болады деп жатыр енді ол. 2 ай бар ғой, осы 2 айда. Соғанда дайындалып жатырмыз. Программаларын бәрін дайындау енді. Өздеріңде қалай? Онлайн бола ма? Онлайн болатын сияқты болып жатыр енді. Мүмкіндік болса шетелден де келеді деп жатыр енді. Көреміз ол 2 ай бар ғой болғаны мен. Бірақ программаны дайындап жатырмыз бәрімізді. Менің атымда жүрген әлгі ұлым Дәурен. Оған біз медицинаға бар деп айтқан жоқпыз. Ол өзі барды. Бірден барды, өзі барды. Негізінде ол физматты оқыған болатын, отличный оқыған, соның өзінде бармай. Сол медицина саласына кірді, әлі тіл білетін, ағылшынша, французша білетін, оқығанда қазақша оқытқанмен әдейі тілді білу керек деген барып тұр. Оны онымен қоймай, ол мединститутты біткенімен бір жылдан кейін грант алып Москваға барды. Сонда осы Голова Шейден сөздерді оқып жүріп, сөздерді оқып жүріп тілді біледі ғой. Дүниежүзінде гранттар болады медицина саласында. Сол медицинасына дүниежүзіне таратып, Америкадан несі бар, соған өтті барып тұрып, бір жай өтті барып тұрып, тағы да Европада болатыны, соларын өтті болды. Адам білім білсе, тілім білсе, әр уақытта жеңілді медицина саласында. Сонсы болған кейін біздің санаға қайтып келді, осы жұмыс істейім деп тұрып, онда жақсы жұмыс істеді, кандидат талды болғаннан кейін, оның кейін әлгі Астанада Голова Шейден деген соны ашып алды, менен кейін екінші болып тұрды. Сол жақта жұмыс істеді, микрохирургия деп айтты, сол микрохирургияны өзі бізге келтірген сол Дәурен сол. Или носовые кровотечения односторонние. Это наличие опухоли или припухлости на шее, которая увеличивается и также безболезненно. Енді озық бетті ғой. Кім озық бетті? Олым озық бетті. Ана ғылыми жұмысың қалай? Дұрыс істеп жатыр ма әйтеуір программалар? Основание черепа деген дүниежүзілік проект әлі дүниежүзінен көптеген центрлерде жинап жатырмыз мәліметтерді. Ана вирустың жағдайлары қалай? Біздің қарас өзгешелік бар ма сендерде? Мұнда облыс штаттан-штатқа байланысты әртүрлі ше. Кейбір штаттардың вакцинациясы өте жоғары, сол жақта азырақ. Уже былтырдан бастап өздеріңіз білесіз, бірінші болғанда көп адамдардан айырылып қалдық қой. Өзіміздің дәрігерлер кетіп қалды. Сосын өзіміздің дәрігерлердің ішінде мұның бәрі өтірік деп ондай сөздер де көп болды. Дәрігерлердің өздері сенбеді ме? Сенбеді. Біз де сенбедік алғашқы кезде. Бәрі ауырсықтан сонсын уақыт көрсетті. Онсыз болмайтын болғаннан кейін. Алғашқы кездері біз өзіміз ауырып шықтық, сонсын барып уколды кейін алдық. Соның өзінде көмдеу барып, тығылып жүргендер көп қазір барғаны. Ойбай, мен салып қойып өтірік жазып жүргендер де көп.
көп өмір сүргім келеді бәрі де. Ана немерлерің, шөберлерің бола ма, олардың да қызығын көрсін келеді. Қазір ойлайсы, бұрын 70-ке деп ойлаймын деп ойлағым жоқпын. Енді қарасы келгенде 80-ге барсақ деп ойлаймыз бұғаннан кейін. Ана достарымды қарайсың барған яна. Достарым үлкенде бар, кіші бар, менің де үлкені бар. Алла рахмет, көбінесе баяғы тұрып атыр, одан үлкендері бар. Сонсын көп өмір сүргеннен ешкім болмаймын қашпайды ғой деп ойлаймын.